Қымбатты Астанаға келетін қонақтар, егер сіз қонақ үйді таңдай алмай жүрсеңіз, онда біздің таңдауымыз Монако. Келіңіздер, керемет. Кім айтты биіктер құлатпайды деп қон? Дорогие мои подписчики, вы можете очень прекрасно дышать в отеле Монако и вздохнуть. Или отдохнуть па, қалай болады? Білмеймін ғой, нағып орысша сөйлеп отырсыз. А енді көрейік, күшті болып сөйлеп көрейік те. Ой, қазақша сөйлей бермедіңіз, енді отырайық осының словарыңыз деп. Кеттік, жүріңіз, басынан қазақша түсіреміз. Бәрін басынан түсірмекшісің ба? Иә. Ту, сен. Дәбіреге түштім, дегеніңе түш.